Қазақ әдебиетінің туындылары шетелдік мамандардың қызығушылығын танытуда. Бүгінде бірқатар қазақ тілді әдеби материалдар ағылшын тіліне аударылып, Колумбия университетінің баспасынан кітап болып шыққан. Бүгінде шетелдік мамандар қазақ әдебиетінің туындыларына қолқа салуда. Жуырда шаһарымыздағы әдебиет және өнер институтының жаңа жобасы Колумбия университетінен қолдау тапты. Яғни алдағы уақытта табиғатқа арналып жазылған әдеби материалдар қатары жинақталып, бұл туындылар ағылшын тіліне аударылады. Бұдан бөлек отандық әдебиет танушылар Ресей, Қытай, Беларусия елдерімен қоян-қолтық жұмыс жасауда. Қазіргі уақытта табиғатқа қатысты әдебиетте қалай жазылған екінші бір жоба ұсынып отырмыз. Ол Калифорния университетінде өз қолдауын тауып, алдағы уақытта осы бойынша жұмыс жасаймыз. Еске сала кетсек, осыдан 3 жыл бұрын аталған мекемеде әдебиет теориясы және әдебиеттану методологиясы бөлімі жабылған болатын. Айта кетсек, бұл жоба 2011 жылы арнайы байқаудан өтпей қалған. Ал сайысқа ұсынылған жобаның қаржыландыру мәселесін ұлттық ғылыми кеңес анықтайды. Сондай-ақ, екі шетелдік және қазақстандық сарапшыдан тұратын комиссия мүшесі де қарастырады екен. Бұл республикалық байқау 3 жылда бір рет өткізіледі. Қазір жоба бойынша қаржыландырады. Егер осы әдебиет теориясына қатысты жоба біздің институт ұсынып, егер ол ұтып жатқан жағдайда, ол қайтадан ашылады. Бұл әдебиет теориясына қатысты жалғыз біздің институт қана ұсына алмайды. Оны жаңағы айтқан жоғарғы оқу орындарының мамандары да, оқытушылары да ұсынады. Сол ұсынылған жобалардың ішінде кімдікі ұтады, сол ғана қаржыландырылады. Жуырда қазақ әдебиетіне жаңа өзгерістер де енбек, яғни қазір Алматыға арнап өлең жазатын ақындар қатары көбеюде. Бүгіннің өзінде оның саны 100-ге жеткен. Мамандардың айтуынша, оңтүстік Астанаға арнап туынды шығаратындардың көп бөлігі жастарды құрайды. Алдағы уақытта жас талант иелерінің туындылары кітап болып шығады. Алматы занимает особое место в сердце каждого. Алматы әрбір ақынның жүрегінде ерекше орын алады. Осыған дейін де әдебиетімізде шаһарымызға арнап жазған өлеңдер көбет. Алайда қазір олардың саны артып келеді. Әсіресе жас ақындар мегаполиске арнап өлең жазуды әдетке де айналдырған. Тіпті олардың деңгейі де өте жоғары. Бұл бізді қуантып отыр. Былтыр Алматыда 100 томнан тұратын «Бабалар сөзі» атты қазақ фольклорының топтамасы шығарылды. Айта кетсек, әдебиет институты жыл сайын шамамен 25 кітап шығарады. Оның ішінде классикалық әдебиет тиражы 1000-ді құрайды. Ал ғылыми кітаптар болса 500 тиражда шығарылады. Азиза Мадияр, Мұрат Тайжан, Мақсат Күнібеков, Алматы телеарнасы.